Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойы қарсаңында біз қайырымды марафон шарасын жалғастырудамыз. Бүгін біз елордамыздың 91 жылы туылған және де тәуелсіздіктің төл құрдастарына арналған үлкен жобаға бастау беріп отырмыз. Бұл жобаның басты мақсаты – 91 жылға туылған азаматтарымыздың барлығын белсенділікке, қайырымдылыққа баулу. Көп балалы немесе мүмкіндігі шектеулі, аз қамтылған отбасыларға кішігірім болса да осындай сыйлығымызды бүгін ұсынбақпыз. Бұл шараны тек қана біз, елорда, бастап отырмыз. Ендігі мақсатымыз – барлық қалаға, бүкіл Қазақстан Республикасының 91 жылғы, яғни тәуелсіздігіміздің төл құрдастарына эстафета ретінде жолдаймыз. Менде бес балам бар, одан оның екеуі инвалидность бар балаларым бар. Осы волонтерларға көп көп рахмет. Осындай көмек көрсетіп жатыр, продуктымен көмек көрсетіп жатыр. Алла разы болсын. Тәуелсіздік қарсаңында келіп қуантып отқандарыңызға рахмет. Қайырымдылық іс шараларыңызбен өте қуаныштымыз. Барлықтарыңызға, отбасыларыңызға амандық тілеймін.